Иса шәкірттеріне әр қашан үмітін үзбей Құдайдан сұрай берудің керектігін де астарлы әңгімемен түсіндіріп былай деді. Бір қалада Құдайдан қорықпайтын, адамнан да ұялмайтын би болыпты. Сол қалада бір жесір әйел де тұрады екен. Әйел биге қайта-қайта келіп, мені дауласқан кісімнен қорғай көріңіз деп өтініп сұрай береді екен. Бірақ би жесірді көп уақыт бойы қорғағысы келмейді. Ақырында ол ішінен, Құдайдан қорықпаймын, адамнан да ұялмаймын. Алайда мына жесір маған тыныштық бермегендіктен, оның мүддесін қорғайын. Әйтпесе ол қайта-қайта келіп, мазамды ала берер деп ойлайды. Содан кейін иеміз Иса былай деді. Сендер әділетсіз бидің не айтқанын естідіңдер ғой. Ал Құдай өзі таңдап алған, өзіне күні-түні жалбарына сыйынған адамдарының мүдделерін қорғамай ма? Әлде соны ұзаққа созып жібере ме? Сендерге шындығын айтам. Құдай олардың мүдделерін тезірек қорғайды. Алайда мен билеуші ретінде көктен қайтып келгенімде, жер бетінен өзіме сондай қатты сенетіндерді табалар мекенмін. Өздерінің әділдігіне нық сеніп, басқаларды менсінбей жүрген кейбір кісілерге иеміз мына астарлы әңгімені айтып берді. Екі адам Құдайға сыйыну үшін ғибадатханаға өрлеп барыпты. Бірі парызшыл, екіншісі салық жинаушы екен. Парызшыл тұра қалып, іштей былай деп мінәжат етеді. «Я Құдай, мен басқа адамдар сияқты қарақшы, жәбірлеуші, неке адалдығын бұзушы, немесе ана салықшыға ұқсап күнәһар болмағаным үшін саған ризашылығымды білдіремін. Өйткені мен аптасына екі рет ораза ұстаймын. Барлық тапқан табысымның 1/10 бөлігін қайыр садақаға беріп тұрамын». Ал салық жинаушы алыста тұрып, тіпті назарын көкке көтеруге де батылы бармай, қолын кеудесіне қойып, «Я Құдай, мен күнәһармын, рахым ете көр» деп жалбарынады. Сендерге шын айтамын, екеуі үйлеріне қайтқанда парызшыл демес, салықшыны Құдай кешіріп ақтаған еді. Өйткені өзін өзі жоғарылатқан әргім төмендетіледі, ал өзін төмен ұстаған жоғарылатылады. Иса қолын тигізіп бата берсін деп, бірнеше адам оған нәрестелерін алып келді. Бірақ мұны көрген шәкірттер оларды жібермеді. Ал Иса балаларды қасына шақырып алып, «Балалардың маған келуіне жол беріңдер. Оларға кедергі жасамаңдар. Құдайдың патшалығы сондайлар үшін. Сендерге шындығын айтайын. Кім Құдайдың патшалығын бала сияқты қабылдамаса, оған кіре алмайды», деді.